Балалар, біз бүгін қазір мен осы видеода сендерге 68-ші сабақта берілген тапсырмалардың шығарылу жолын түсіндіретін боламын. Мұқият боламыз. Бірінші 100-ші беттегі 3-ші тапсырмаға қараймыз. Түркістан облысында мақта мата комбинаты бар. Онда жібек мақта, тоқыма және басқа да маталар шығарылады. Тігінші бірдей бағада 3 метр жібек және 5 метр тоқыма мата сатып алды. Жібек матаға қарағанда тоқыма матаға 1200 теңге артық төленген болса, жібек және тоқыма маталардың әрқайсына қанша теңге төленді дейді балалар. Балалар, жәнегі тігінші мынандай маталар сатып алған. Жібек мата және тоқыма мата дейді. Енді бұл жердегі жәнегі тоқыма мата үшін жібек матаға қарағанда дейді 1200 теңге артық төледі. 1200 теңге артық төледі. 1200 теңге артық төледі. Бұлардың тігінші бірдей бағада 3 метр жібек мата алды, 3 метр. Және 5 метр тоқыма мата алды, 5 метр тоқыма мата. Бұл маталардың балалар бағалары бірдей. 1 метрі қанша екені бізге белгісіз. Бірақ жәнегі мына жердегі 5 метр матаны алған кезде жібек матаға қарағанда 1200 теңгесін артық төлеген екен. Енді біз бұл жерде балалар қанша данасын артық екенін тауып аламыз. Бірінші қанша дана артық, қанша теңге артық төлегенін. Ол үшін 1200-ден бұрын балалар 5 метрдан жәнегі неше метр артық алған тауып аламыз ғой. 5 метрдан 3 метрді азайтамыз. Тең 2 метр болады. 2 метр мата артық алды. Осы 2 метр үшін 1200 теңге төледі дейді. Енді балалар 1200 теңгені біз 2-ге бөліп, жәнегі 1 метр матаның бағасы қанша екенін тауып аламыз. 2-ге бөлеміз. 1200-ді 2-ге бөлсек балалар 600. Олай болатын болса 1 метр бағасының, 1 метр матаның бағасы 600 теңге екен. 600 теңге. Енді 3 метр матаға қанша ақша жұмсағанын табу үшін 600-ге көбейтеміз. Себебі 1 метр мата 600 теңге тұрады. 3 метрді 600 теңгеге көбейтетін, 3-ті 600-ге көбейтетін болса 1800 теңге төлеген екен. 1800 теңге. Ал 5 метр мата үшін, 5 метр мата үшін қанша төлеген табу үшін 600-ге көбейтеміз. 6 бесін 30, яғни балалар 3000 теңге төлеген екен. Енді жауабын жазасыңдар. Бұл жерде былай дейді балалар. Бізден жәнегі сұрап тұрған 3 метр матаға қанша ақша төледі және 5 метр матаға қанша ақша төлеген табуымыз керек болған. Міне балалар, 3-ті 600-ге көбейттік 1800, 5-ті 600-ге көбейттік 3000 теңге. Олай болатын болса, жібек мата үшін 1800 теңге, тоқыма мата үшін 3000 теңге ақша төледі деп жазасыңдар. Бұл біздегі 3-ші тапсырма. Келесі балалар, осы 100-ші беттегі 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырмада былай дейді. Дүкенде бірдей бағада қарындаш пен қалам сатылды. Қарындаш үшін дүкенге 1680 теңге, қалам үшін 910 теңге төленді. Қарындашқа қарағанда 11 дана қалам кем сатылған болса, онда неше қалам және неше қарындаш сатылған. Енді балалар, бұл жердегі тапсырманы орындау үшін жәнегі дүкенде қалам мен қарындаштар сатылғанын білдік, иә? Ол үшін мен сызба түрінде де, былай да жазбаша түрде де берілгенін жазбаймын. Бірден шешуін жазып кетейін. Қалай есептейміз? Балалар, біздегі жәнегі 1680 теңгеге сатылған қарындаш және 910 теңгеге қалам сатылған болатын. Енді 1680-нен 910-ды азайтамыз. 1680-нен 910-ды азайтамыз. 1680-нен 910-ды азайтатын болса 770. Осы 770-ті балалар, 770-ті біз 11-ге бөлеміз. Сол кезде бізге бір қаламның қанша тұратыны белгілі болады. 11-ге бөлетін болсақ,
70. Яғни балалар, бір қалам 70 теңге тұрады. Қарындаш пен қаламның бағадары бірдей, ешқандай айырмашылық жоқ. Бір қалам 70 теңге тұрады екен. Енді бізден сұрап тұрған былай дейді: неше қалам, неше қарындаш сатылды дейді. Оны табу үшін балалар, бізде жәнегі қарындаш 1680 теңгеге сатылған. 1680 теңгеге сатылды. Осыны бөлеміз біз 70 теңгеге. Сол кезде бізге неше қарындаштың сатылғаны белгілі болады. 1680-ді 70-ге бөлетін болса, балалар, бізде 24 шығады. Олай болатын болса, 24 қарындаш сатылған екен. 24 қарындашымен қысқартып жаза саламын. Келесі, неше қалам сатылғанын білу үшін 910-ды 70-ге бөлеміз. 910-ды 70-ге бөлетін болсақ, балалар, 13. Яғни балалар, бізде 13 қалам сатылған екен. 13 қалам сатылған екен. Енді, және бізге айтқан болатын балалар, 11-і кем деп. Міне 24-тен 13-ті азайтатын болсақ, 11 жәнегі кем болып тұрғаны шықты. Бізде қарындаштан қалам аз болып тұр. Олай болатын болса, жауабын жазасыңдар. Жауабына бізде нені сұрап тұр? Неше қалам және неше қарындаш сатылды? 24 қарындаш, 13 қалам сатылды деп жазасыңдар. Бұл 5-ші тапсырма. Келесі балалар, бұл 7-ші тапсырма. Бұл жерде былай дейді. 101-ші бетте берілген. 2, 6, 0, 3 деген сандар берілген. Осы цифрларынан тұратын және төмендегі шарттарға сәйкес 2 таңбалы және 3 таңбалы сандарды жазуға болады дейді. Бұл жерде жәнегі санды жазғанда бірдей цифрларды қайталауға болмайды екен балалар. Олай болса, бірінші 2 таңбалы сандарды жазып көрейік. Одан кейін 3 таңбалы сандарды жазып көреміз. 3 таңбалы сандар. 2 таңбалы сандар былай дейді. Ондықтарының саны 3-тен артық немесе 3-ге тең болу керек. Ондығы. Яғни балалар, біз 2 таңбалы сан жазған кезде 3-тен артық немесе 3-ге тең болу керек. Бірінші 3 болатын болса 32. Ондығы 3, міне 3 цифрын жазып тұрмыз. Келесі 36, 30. 33-ті жаза алмаймын, өйткені 3 цифры қайталанбау керек. Бір санды жазған кезде цифрды қайталамаймыз. Келесі, немесе дейді балалар, ондығы 3-тен артық сан болу керек дейді. 3-тен артық болатын болса, 6 ондығы, айтатын болсақ, 6 ондық, 2 бірлік. Келесі, 6 ондық, 0 бірлік. 6 ондық, 3 бірлік. Міне балалар, осындай 2 таңбалы сандарды жазуға болады екен. Балалар, мен 26 деп жаза алмаймын. Себебі 2 ондық, ол 3 ондықтан аз болып қалады. Кем болмау керек деді. Келесі, 3 таңбалы сандарды жазамыз. 3 таңбалы сандарды жазған кезде де тура осылай ондығы 3-ге тең немесе 3-тен артық болу керек. Мысалы, 230. 200-дік, 3 ондық, 0 бірлік. Келесі, 630. Ондығы тағы да міне көріп тұрмыз, 3 сан алып тұрмыз, 3 ондық. 236. Келесі, 632. 360. 362 деген сандар жазамыз. Міне балалар, барлығында ондығын қарап тұрсақ, 3-тен артық немесе 3-ге тең болады екен. Балалар, бұл 7-ші тапсырмада осылай орындалады. Келесі балалар, 8-ші тапсырма. Бұл жерде де мәтін есеп берілген. Бұлай дейді. Бөшкені суға толтыру үшін әкесі 7 шелек, ал ұлы дәл сондай 5 шелек су әкелді. Егер әкесі 16 литр су артық әкелген болса, онда әкесі мен ұлының әрқайсысы неше литр су әкелді? Балалар, әкесі 7 шелек, баласы 5 шелек тасыды.
бірақ сол бір шелектің ішінде неше литр су бар екенін табуымыз керек. Жәнегі мына бір шелекте неше литр су бар, бізге соны табуымыз керек. Енді былай дейді, әкесі және баласы. Әкесі 7 шелек су әкелді, 7 шелек. Ал баласы әкесінен 2 шелекке аз әкелді, яғни 5 шелек су әкелді. Енді әкесі дейді 16 литр суды артық тасыған екен. 16 литр суды артық тасыды. Енді балалар өздеріңде міне байқап отырсыңдар, мына жердегі жәнегі екеуі мына жерге дейін, яғни әкесі де 5 шелек суды екеуі бірдей тасыды 5-5-тен, бірақ әкесінде 2 шелек артық болып тұр. 2 шелек артық болып тұр. Енді оны табу үшін балалар былай істейсіңдер. 7 шелектен азайтамыз 5 шелекті. 2 шелек болады. Міне әкесі 2 шелек суды артық апарған. Осы 2 шелек суда балалар 16 литр су болған. Оны бір шелекте неше литр екенін табу үшін 16 литрді бөлеміз 2-ге. 16-ны 2-ге бөлсем 8 литр. Балалар, біз міне бір шелекте 8 литр су болатынын білдік. Яғни балалар, жәнегі әкесі 7 шелек суды 8 литрдан 7 шелек су тасыды. Яғни әкесі 56 литр су тасыды. Ал баласы 5 литр суды тасыды. 5 шелекте 8 литр су. 5 8-ге көбейтеміз 40 литр.